Talay jıldan beri şişimin tappay gel jatkan tüytkül. Petropavlda Haltorin köşesinin tırgındarı kül oğusupen küresip, şamdar tausılgan. Qazırgı tanda atalgan audandağı tırmıstık kalıq jinalatın jerdin körünüsü osınday. Jashikter bos bolganmen, aynala bibereke şaşılgan qoqıspen lastangan. Kesilgen ağaş, jihaz taqtaylar. Qoqıs jashigine simaytın zattar sırtında jatır. Qolqanlı qabatın istaymaqtı şıbın şirki, itpen quspanalauda. Köpte tolğandırgan meseleden Nina Krasnikova abden mezi bolğan. Nazik jandının üyi, üyülüp jatkan kül qoqıstan birneşe attam jerde orналасқан. Jaman iis bulay tursun, basmanasında jandikter kaptap ketken. Zeynetker bul meseleni şeşudin eki jolunu sunup otur. Qoqıs jashiklerin baska orınğa austıruu kajet, ne bolmasa onu qorşau kerek. 2017 жылы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне жүгіндім. Мамандар қоқыс орнын ауыстыруға басқа жердің жоғын айтты. Қалалық әкімдікке 2018-де де бардым. Онда да еш шара қолданылмады. Бұл мәселенің шешілмей келе жатқанына бірнеше жыл өтті. Бірнеше мекеменің табалдырығын тоздырдым. Бұл жерге басқа аудан тұрғындары да қоқыс төгіп кетеді. Оның салдарын біз көріп отырмыз. Жел тұрса болды, қоқыстың жеңілі қамбақша домалап үйге дейін жетеді екен. Оны күнделікті Руслан Зарипов жинап әлек. Тіпті тұрмыстық қалдығы үйілген жерде бірнеше рет от тұтанған. На 9 мая. Қоқыс үйіндісінен мамырдың 9-ына қараған түні өрт шықты. Үйімнің терезесінен қарап едім, қоқыс жанып жатқанын көрдім. Тілсіз жау электр сымдары тұрған бағанға дейін жетті. Өрт сөндірушілерді шақырдым. Олар келіп өртті ауыздықтады. Бірақ таңғы сағат 6 шамасында күл қоқыс қайта жанды. Мамандар қайта келіп сөндірді. Ал осы күл қоқыстың кесірінен үйіміз отқа оранып, қайғылы жағдай орын алса ше, оған кім жауап береді? Тұрғындарды толғандырған мәселемен қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне жүгініп жауап алдық. Қоқыс шығаратын бактар тек қана ТБО-ға арналған, ал крупногабаритный мусорды тұрғындар өз қаражатынан шығару тиіс. Бүгінгі таңда бізде крескалардың үлкен бөлігі осылай өз ақшаларынан крупногабаритный мусорларды шығарып жатыр. Қоқыс жәшігінің орнын ауыстыру үшін жаңағы қоқыс шығаратын мекемеге хабарласу керек. КСК немесе тұрғындар және де өзара келісіп басқа жерді таңдап сол жерге қоюға болады. Белгілі болғандай қоқыс төгу аймағын қоршау үшін де қос тарап өзара келісіп алу керек. Бірақ ол үшін қосымша ақша төлеу қажет болады. Алдыр Айтбаев, Азамат Баймұқан, МТРК.